Есімім Құрмаш Бақберген, Айдана жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің учаске басшысы болып осы жерде қызмет атқарам. Қазіргі таңда Ақшат Шыңғырлау, Ақшат Сегізсай бағытында 12-де 6-17 километр аралығында бүгіннен бастап асфальт төсеп жатырмыз. Осыған дейін основаниясын істеп бітірген болатынбыз. Оның ар жағында да 17-32 километр аралығында қазіргі таңда основание жасалып жатыр. Қазір бізде жалпылама 14 КАМАЗ асфальт тасуда, бір укладчигіміз бар, 2 каток бар, өздеріңіз көріп тұрғандай автогрейдер бар, гудронатор бар, погрузчик бар, 2-3 водовоз бар, цемент распределитель бар, ресайклер бар. Олар яғни ар жағында жұмыс жасап жатыр, ресайклер, водовоздар основание жасап жатыр. Сәуір айының 4 күні жұмысты бастадық біздер. Осында келдік, жаңағы геодезиялық жұмыстарды атқардық, профилировка, тегістеу бағыттарын, жолдың үстін. Содан ары қарай основанияны бастадық. Қазіргі таңда уақытқа сәйкес үлгеріп келе жатырмыз. Бізді тексеретін құзырлы органдар, ЖКХ басшысы күнделікті келіп қадағалайды, техникалық қадағалаушымыз әр күн сайын осы жерде барлығы қадағалап тексеріп жатыр. Осы айдың аяғында осы 12-де 6-17 километр аралығын жоспарымызда бітіру, асфальтын ар жағын бастау.